су тапшылыға алматылықтарды да алаңдатып отыр. Әсіресе жаз шығысымен тау етегіндегі аудан тұрғындары ауызсуға зәру болып қалады. Олардың айтуынша, бұл мәселе жыл сайын қайталанады. Бұған құрылыс жүргізіп жатқан компаниялар кінәлі дейді жұрт. Мәселенің анық-қанығын тілшіміз біліп көрді. Каменское плато шағын ауданының тұрғындары жаз шығысымен сусыз қалады. Ондағы жұртшылық күніміз суды аңдумен өтеді дейді. Бұл аймаққа су сол маңдағы үстірттегі үш ескі ұңғыма арқылы келеді. Мамандар су қысымының төмендеуінің басты себебін халық санының күрт өсуімен байланыстырады. Мәселен, ұңғымадағы су деңгейі 2,5 есеге азайып кеткен. Режиммен береміз деді, бірақ ешқандай да режимдары жоқ, ешқандай да өтірік. Таңертең береміз дейді, таңертеңі жоқ, кеште береміз дейді, кеште жоқ. Сонда біздер суымызға да түсе алмайтын, шетінде суымыз жоқ. Өтірік айтады, ешқандай да бұл жерде график жоқ. За 30 лет сколько новых настроили домов? 30 жылда қаншама үй салынды, бірақ жаңа коммуникация жүргізілмеді. Сол тұрғын үйлер мен ғимараттардың барлығы бұрынғы ескі жүйені пайдаланады. Әрине, содан кейін су болмайды. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, осы аумақты сумен қамтамасыз ету үшін 4 ұңғыма мен су резервуарының жобасы әзірленіп жатыр. Бұл Каменское плато, Көлсай, Мерейтой және Мұстау шағын аудандарын сумен қамтамасыз етеді. Өткен айда басталған жұмыс осы жылдың соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Жалпы Каменское плато шағын ауданында бүгінгі таңда ресми мәліметтер бойынша 9000-ға жуық адам тұрады. Енді басқа да мәліметтер бойынша 12000-нан 15000-ға дейін жуық азамат тұрады. Соңғы 5-6 жылдарда сол қосылған абоненттердің жартысы жаздың кезінде су жетіспеушілік проблемасымен өздері күнделікті жыл сайын осы проблема алдарынан шығады. Бостандық ауданының тұрғындарының да су мәселесін көтергелі біраз болды. Осы айдың басында аптап ыстықта Ремизовкадағы бірнеше тұрғыны мен саяжай кешендері судан әбден тапшылық көрді. Басты себеп су сорғылары ескіріп кеткен, қуаты жетпейді. Бұл аумақтың суына Орхан серіктестігі жауапты. Мұндағы жұртшылық жағдайдың жақсы жаққа өзгеретініне сенбейді. Сондықтан биліктен өздерін орталықтандырылған су құбырына қосуды сұрап отыр. Мұндай маңызды кәсіпорындардың бәрі мемлекет меншігінде болу керек деп есептейміз. Ал мемлекет тікелей халық алдында жауапты болу керек. Жеке компаниялардың жөні мүлдем бөлек. Олардың инвестиция салатыны бар, салмайтыны да бар. Көбі бірнеше жыл бұрын жекешелендіріп алған кезде қандай болды, сол күйде ұстап келеді. Бұл жердегі Орхан дәл солардың қатарында. Өздерінің міндетіне салғырт қараған жеке компаниялардың кесірінен Ерменсай, Асқартау, Ақтөбе шағын аудандары мен Ремизовка, Курортная және Достық деп аталатын бау-бақша серіктестіктері де суға зәру. Олардың меншігінде 50 шақырымға жуық су құбыры мен 25 шақырым кәріз жүйесі бар. Тұрғындармен кездескен әкімдік пен мекеме өкілдері келісе отырып, мәселені көп ұзатпай шешеміз деп тарасты. Ал жұртшылықтың күткеннен басқа амалы жоқ. Қарлығаш Қайыпбекова, Сұлтан Бейсекенов, хабар 24, Алматыда. Субтитры сделал DimaTorzok.